Армысыз әлеумет, елдің басты ақпараттық арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда мен Қайрат Советбекұлы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Сел қаупы бойынша Іле Алатауы аумағында жергілікті деңгейдегі төтенше жағдай жарияланды. Жедел топтар үш мариналық көлдің деңгейін төмендету бойынша жұмыс істеп жатыр. Петропавлда көп қабатта 50 үйде ыстық су жоқ. Жаздың басында басталған жөндеу жұмыстары әлі күнге дейін аяқталмай тұр. Бақуатты ауыл, қуатты Қазақстан. Ауыл аманаты бағдарламасы аясында 91 миллиард теңге несие берілді. 400-ден астам ауыл шаруашылығы кооперативі құрылды. Қортын жалықтарымызды бастаймыз. Бейл елде жылдық инфляция бәсеңдеп, ішкі экономикада проинфляциялық факторлар сақталып отыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болған ұлттық банк төрағасы Тимур Сүлейменов осылай деп, жарты жылдықтар жүзеге асырылған ақша кредит саясаты туралы есеп берді. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының активтері мен алтын валюта резервтерінің жай күйіне де тоқталды. Ұлттық төлем жүйесі мен ашық банкинг принциптерін дамыту және қазақстандықтардың қарысын алаяқтардан қорғау мәселесі қаралды. Кездесуде елдегі һәм әлемдегі экономикалық жағдайдың даму барысы мен инфляцияның қарқыны сөз болды. Президент сала серпілісіне қатысты бірқатар тапсырма берді. Алматыда халық арасында барахолка атанып кеткен базардан тағы да өрт шықты. Шам сататын екі қабатты ғимарат отқа оранған. Нысан Алатау ауданының солтүстік айналма жолында орналасқан. Өрт сөндірушілер көлік кептелісіне қарамастан оқиға орнына 6 минут ішінде жетіпті. Сол жерде жедел штаб жасақталып, қызыл жалынды сөндірудің бірнеше учаскісі құрылды. Қазір жанып жатқан аумақ қоршалды. Бұған дейін де бұл маңда орналасқан базарлардың бірнеше рет өрт шыққан. Әзірге шығын көлемі белгісіз. Сел қаупы бойынша Іле Алатауы аумағында жергілікті деңгейдегі төтенше жағдай жарияланды. Қазір қасселден қорғау мекемесінің жедел топтары үш бірдей мариналық көлдің деңгейін төмендету бойынша жұмыс істеп жатыр. Оның екеуі Түрген өзенінің, тағы біреуі Талғар өзенінің жоғарғы ағысында орналасқан. Әуеден бақылау мониторингі мұздықтарда жарық пайда болғанын анықтады. Мамандардың айтуынша, соның кесірінен мұз опырылып, соңы сел тасқынына келуі мүмкін. Көл деңгейін төмендету шараларына қолайсыз ауа райы кедергі келтіріп тұр. Соңғы күндері тау басында күнде жауын. Қасселден қорғау мемлекеттік мекемесінің бөлім басшысы Бауыржан Әбішевтің айтуынша, жағдай бақылауда. Туристердің қауіпсіздігі үшін Іле Алатауы ұлттық табиғи паркінің Түрген шатқалына жіберетін экологиялық бекетіне шектеу қойылды. Түрген өзен бассейнінде қорғаныш, сел ұстайтын қорғаныш ғимараты қазір таңда жоқ деп айтуға болады. Ал мына Талғар өзен бассейнінде арнайы сел ұстағыш 12 миллион куб ұстайтын сел ұстағыш бөгеті салынған. Сонымен қатар Алматы қаласында да барлық сел қауіпті өзен бассейндерде осындай сел қауіпті сел қорғаныш ғимараттармен қамтамасыз етілген. Қазіргі таңда сел қауіпті кезеңінде төтенше жағдай министрлігінің және де қасселден қорғау мемлекеттік мекемесінде арнайы жедел штаб құрылды. Айта кетейік, елімізде төтенше жағдайлардың алдын алу комитеті құрылды. Жаңа ведомство орталық мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдарға қатысты табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлардың алдын алумен және оны бақылаумен айналысады. Шымкентте инфекциялық ауруханада Конго Қырым қанды қызбасынан бір адам қайтыс болды. Ауру белгілері анықталған тағы бір науқасқа медициналық ем көмек көрсетіліп жатыр. Дәрігерлер оның жағдайы қалыпты, өміріне қауіп төніп тұрған жоқ дейді. Ал 61 жастағы марқұм Сайрам ауданындағы қожалықтардың бірінде мал шаруашылығымен айналысқан. Кене шаққаннан кейін өз бетінше емделіп, ауруы асқынған соң ғана жедел жәрдеммен жеткізілгенін айтады. Жалпы биыл 100-ден аса адам кене шағу дерегімен дәрігерлерге қаралған. Түркістан облысының тұрғыны
ол өте ауыр жағдайда түсіп бізге науқас қаза болды. Өте кеш түсті бізге, ауыруының төртінші күні түсті. Бізге түскен кезде ол кісінің барлық жағынан уже қанау белгілері байқалды. Екінші жағдай Шымкент қаласының тұрғыны, ол бала, 12 жасар бала. Қазір жағдай тұрақты, жатқанына 8 күн болды. Негізі протокол бойынша 14 күнге дейін бақылап, үйіне шығаруға. Қазір жағдайы орташа ауыр. Шымкенттегі Абай ауданында санитарлық шектеулер енгізілді. Бұған жеке тұрғын үйлердегі ірі қара мен уақ малдан бруцеллез ауруының анықталуы себеп болған. Енді індеттің таралуы тоқтағанша сырттан мал әкелуге және шығаруға қатаң тыйым салынады. Бұл туралы ауыл шаруашылығы және ветеринария басқармасының өкілдері мәлімдеді. Қазір мамандардың нұсқауымен ауру мал арнайы бекеттерге жөнелтілді. Індет белгісі тараған аумақта эпизоотияға қарсы зарарсыздандыру жоспарланып жатыр. Атылған шектеу барысында осы аумақтағы барлық жанда тіркелген ауыл шаруашылық жануарларына қайтадан диагностикалық тексерулер жүргізіледі. Егер осы диагностикалық тексерулер нәтижесінде ешқандай жанда бруцеллезге оң нәтиже көрсетпеген жағдайда бұл шектеу іс-шаралары алып тасталады. Ел бойынша 2,4 миллион гектар алқапта үйірлі шегірткеге қарсы химиялық өңдеу жұмыстары жүргізілді. Бұл болжанған көлемнің 98%. Ал саяқ шегірткелерді улау шаралары Жетісу, Павлодар, Атырау және Батыс Қазақстан облыстарында толық аяқталды. Ауыл шаруашылығы вице-министрінің айтуынша, бұл бағытқа 8 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалған. Оның тең жартысына жуығы үкімет резервінен бөлінген. Химиялық өңдеу жұмыстарына 2,5 мың адам мен 400-ден астам техника тартылды. Өзбекстан республикасында әріптестермен жұмыс жасап, жұмыстарды аяқтадық. Қазіргі таңда Ресей Федерациясында әріптестерімізбен әсіресе Қостанай, Ақтөбе облысындағы шекаралық аумақтарда бірлескен зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Осы бірлескен зерттеу жұмыстарының арқасында бүгінгі таңда мынау шекара аумағында жағдай тұрақты деп айтуға болады. Атырау облысында төрт түлікке су жетпей тіршілік нәрінен таршылық көріп отыр. Нарын, сборный каналдарына жайық өзенінен су айдайтын қондырғылар тасқын кезінде істен шыққан. Нөпір су құбырларды бұзыпты. Қазір жауапты мекеме су сору қондырғыларын қалыпқа келтіру жұмыстарын атқарып жатыр. Өңірдегі әріптесім жалғастырады. Ақтоғай ауылының тұрғыны Шыныбек Бірәлиев төрт түлігі мына сборный каналынан суарып отырған шаруа. Бірақ бүгінде каналдың бойы құрғап, малына суды әрең тауып беріп отыр. Бұлай жалғаса берсе, жағдайдың қиындайтынын айтады. Ұзындығы 80 шақырым болатын каналды жағалай орналасқан шаруа қожалықтары қазір тіршілік нәрінен таршылық көріп отыр. Биылғы табиғи апаттың жағдайына байланысты сборный каналының бойында судың жоқ болып отыр. Соған тездетіп жүруін талап етеміз. Жалғыз мен емес, осы сборный каналының бойындағы, басқа да каналдардың бойындағы шаруагерлердің атынан айтып отырмын деп. Бәрінің де тілегі осы. Су тапшы болып отыр. Күннің ыссылығы бәрі малға қиын болып отыр. 180 шақырымға дейін созылып жатқан Нарын каналы Махамбет ауданынан басталып, Исатай ауданымен өтеді. Су сору қондырғысы істен шыққаннан кейін бұл каналда күйіп жатыр. Қасымшар мекемесі жайық өзенінен каналдарға су айдайтын қондырғының тасқын кезінде істен шыққанын айтады. Ағыспен келген томарлар құбырларды қиратқан. Тоқ желісі де үзілді, бес опор құлады. Қазір осы Нарын каналының басындағы екі жүзбелі насостың екі тұрбаларын қосу жұмыстары аяқталуда. Және де енді ертеңнен бастап тоқ желісін тартамыз. Содан кейін енді қосу жұмыстары жүргізілу керек. Тасқын кезінде жайық арнасынан асып жайылмаға шықты. Су сору қондырғыларын уақытылы жөндеуге де батпақ кедері келтірген жауапты мекеме ретке келтіру жұмыстарын өткен аптаның аяғында бастады. Бұл жерде оның су кеткенмен біздер осы жерге дейін келуге мына техникаларымыз өте қиын болды. Осы алдыңғы аптаның сенбі күні техникаларымызды әкелдік. Оның ішінде трал автокөлік, экскаватор, кранымыз бар, гидромег экскаваторларымыз бар. Сондай техникалармен келіп, оның үстінде қызметкерлеріміз жексенбі, сенбі жұмыстарына қарамастан осы жұмыстарды атқаруда.
тасқын су каналдарын кей жерін бұзып та кеткен. Қазір қазсушар мекемесінің қызметкерлері бөгетті бекітіп, қалыпқа келтіріп жатыр. Шаруалар мәселе жедел шешілсе дейді. Өйткені шіліңгір шілдеде жағдай тіпті ушығуы мүмкін. Асланбек Шығыр, Жандос Рахметуллин, 24 кезет, Атырау облысы. Ал Петропавл қаласында 50 көп қабатты үйде ыстық су жоқ. Тұрғындардың айтуынша, жаз шыға салғаннан жөндеу жұмыстары әлі күнге дейін аяқталмай тұр. Ал жақында жылу құбырынан ақау шығып, шығылғанға жұдырық болды. Ол қашан қалпына келтіріледі? Ыстық су қашан берілмек? Бұл сұрақтардың жауабын аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы іздеп көрді. Бұл үйдің тұрғындары жаздың басынан бері ыстық сусыз отыр. Жөндеу жұмыстарынан кейін жер астындағы құбыр сыр беріп, жұмыс кестесі тағы да кейінге шегерілген. Бәрінен де балаларға қиын болды, дейді жұртшылық. Енді бәрінде де кішкентай бала шаға бар. Үй басы 1-2 баладан обал болды жаздың күні балаларға. Енді маусым бойы су болмады, енді түсіндік, тәтісті ремонтный работы дегесін, енді біз де түсінеміз ғой, тостық. Сосын беріп еді, 2 күн ғана ыстық су болды, тағы да суды ағытып тастады. Құбырдың бұзылуынан жас өркен ықшамауданында 10-ға жуық үй ыстық сусыз қалып, тағы бір мәселе жарық. Тұрғындардың айтуынша қуат көзі уақытша трансформаторға қосылған. Жиі өтті, жиі сөнетін болды. Күніне 3-4 рет сөнеді. Ол бізге қиын. Жарық болмаса, бізде үйді не шай қайнатып, шалмаймыз, тамақ шалмаймыз. Мен өзім 9-ші этажда тұрғандықтан лифт мәселесі де өте қиын. Қалалық әкімдік қызметкерлері жағдайды монополист компанияға жауып отыр. Олардың айтуынша ыстық судың болмауына жазға жоспарланған жөндеу жұмыстары себеп. Ал ақау шыққан құбыр жақын арада қалпына келтіріледі, деп сендірді. Бүгін 27 қосылады дейді ыстық суға. Қалғандарына жұмысшылар жүріп отыр. Соның ішінде мынау жамбылы 80 үйлер. Сосын Алтынсаринында ремонт жүріп отқан. Себебі бойынша осы қалғандар 23 үйлер бар. Оларда тезірек ыстық суға қосамыз деді. Жұмыстардың өтіп отқан өз трассан Петропавловск тепловой сети. Қаладағы жылу желісінің ұзындығы 230 шақырым, оның 70% тозған. Сондықтан жергілікті билік өкілдері құбырларды жөндеп жаңалау үшін 2029 жылға дейінгі жол картасын қабылдады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, 24 кезет. Екі айдан бері талқылауға түскен өтел алым мәселесінің алғашқы шешімі айтылды. Оның мөлшері өзгермейді. Бұл туралы Алматыда өткен қоғамдық талқылауда өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің өкілі мәлімдеді. Еске сала кетсек, Қазақстан халқы өтел алымға және алғашқы тіркеуге қарсы деген атаумен жарияланған петицияға байланысты арнайы жұмыс тобы құрылып, 5 рет көшпелі отырыс өткізді. Әр өңірді аралап, көтерілген мәселені зерттеген сала мамандары өтел алым арқылы елдің экологиялық жағдайын жақсарту қолға алынғанын атап өтті. Мәжіліс депутаты Олжас Құсбеков елімізде отандық авто өндірісті өркендету қажеттігін де алға тартты. Сондықтан алдын ала шешім бойынша өтел алым шегерілмейді. Петицияға нақты жауапты өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев айтады. Өтел сбор алынбайды. Алынбайды. Өтел сбор туралы мен бір рет айтамын. Біздің министрлік нақты бір рет бүгін айтты. Өтел сбор алынбайды. Первичка алынбайды. И төмендемейді. Қалай болды? Келісін, келіспесін алынбайды. Өнеркәсіптік саладағы әрі кешендер үшін бір терезе жүйесі іске қосылады. Яғни өндіріс орындары өкілдері тарапынан айтылған ұсыныстар мен тараптар, тың жобалар бұдан былай бір орталықта топтастырылады. Өскемендегі металлургтер мен жүздескен сенат депутаттары осы жайлы әңгіме қозғады. Олардың айтуынша, бұл жүйе кен байыту саласын дамытудағы кедергілерді жедел жоюға және дер кезінде қолдау көрсетуге ықпал етеді. Металлургиялық зауытты аралап шыққан сенаторлар ондағы жаңа технологиялық жабдықтарды көрді. Зертханада болып, зиянды қалдықтарды азайтуға арналған әдістермен танысты. Сенат депутаты Ольга Булавкинаның сөзінше, Өскеменнің экологиялық ахуалын жақсарту үшін көтеріліп жатқан бастама көп. Солардың бірі энергетикалық мекемелерге түнгі тариф кестесін енгізу туралы сұрақ.
Неоднократно уже поднимался нами вопрос. Газбен жабытталмаған қалаларда жылу мекемелері түнгі тариф кесесіне көшу керек. Біз бұл мәселені талай жылдан бері көтеріп келе жатырмыз. Әлі де көптің талқысында. Әрине түнгі тариф энергетикалық кәсіпорындар үшін тиімсіз болуы мүмкін. Алайда бұл бүтін бір шаһардағы экологиялық ахуалды жақсартатын бастама. Ондай тариф болса, жеке сектордағы үйлер түні бойы көмір жақпас еді. Елімізде әлемге әйгілі PepsiCo зауыты бой көтереді. Ауқымды құрылыс қыркүйекте Алатау қаласында басталмақ. Орталық Азиядағы ең ірі кәсіпорын құрылысының бірінші кезеңіне 160 миллион доллар инвестиция тартылған. Зауыт картопта чипстар және басқада тұздалған тіске басар өндіреді. 2026 жылы іске қосылатын кәсіпорынның жылдық қуаты 20 мың тоннадан басталады. Құрылыс жұмыстарына мыңнан аса адам тартылады. Кәсіпорын іске қосылған соң 350 маман тұрақты жұмыспен қамтылады деп жоспарланған. Өнімдері ішкі нарыққа және Орталық Азияға экспортталатын зауыттың екінші кезеңіне тағы 200 миллион доллар инвестиция тартылады. Бұл Алматы облысының экономикалық әлеуетін арттыра түспек. Бұл біздің аймаққа үлкен экономикалық серпіліс береді. Біріншіден ол жаңағы жоғары технологиялық кәсіпорын ашылады. Инновация, технология, трансферті болады, және біз көп затты үйренеміз бұл мекемеден. Сонымен бірге ол жаңағы экспорттық әлеуметімізді өсіреді, салық жағынан да табыстарымыз өседі. Және ең бастысы мына байланысты өнеркәсіп дейміз ғой, байланысты өнеркәсіп дамиды. 2025 жылдың алғашқы жартысында елімізде жасанды интеллект туралы заң қабылданады. Ал бүгін ел үкіметі алдағы 5 жылға арналған тұжырымдаманы бекітті. Бұған мемлекет басшысы бастамашы болған еді. Енді суперкомпьютерді орналастыру, халықаралық әріптестік арқылы деректерді өңдеу орталықтарын салу, жасанды интеллект ұлттық платформасын құру межелері тұр. Осы платформа аясында 2029 жылға қарай жыл сайын 25-ке дейін жасанды интеллект өнімі әзірленеді. Сондай-ақ жыл сайын 1000 жасанды интеллект маманын 100 стартап және 10 ғылыми жоба дайындау көзделген. Өте керек заң деп ойлаймыз, өйткені күнделікті өміріміздің бір бөлшегіне айналды жасанды интеллект. Сондықтан да бұл салада мамандарды даярлау алдыға қойылған үлкен меже екенін айта кету керек. Ал жалғастырайық, тараздық дәрігерлер науқастан салмаға 6 келі болатын қатерлі ісікті алып тастады. Күрделі операция 5 сағатқа созылған. Себебі ісіктің көлемі 35 сантиметрге жетіп, бауырдың 90%-на жайылып үлгерген. Соның кесірінен науқастың тынысы тарылып, жүріп тұруы қиындаған. Ал 62 жастағы Мерке ауданының тұрғыны мұны тұмау деп ойлап, біраз уақытын өткізіп алыпты. Дегенмен дәрігерлер заманауи құрылғылардың көмегімен бауырдан ісікті кесіп тастады. Біз үлгердік, аға, бұл кісіге өте жаңа шындатқан кезде өте повезло. Қазір ешқандай метастаз жоқ. Химия алмайды, бұл кісі таргетін терапия алады. Таргетная терапия деген сөз, ол уже целенаправленный профилактика ретінде берілетін ем. Я құрметті көрермен, жаңа дәрігердің айтқан естідіңіздер, шынымен де дер кезінде ауруханаға барып қаралғандарыңыз абзал. Егер де уақыт өткізіп алсаңыздар, кім білет қандай жағдай болатын. Сондықтан да егер де ауырсаңыздар, өз еріктеріңізбен емделудің орнына ауруханаға барып мамандардан кеңес алуларыңыз өте маңызды. Енді мынау Алматыда болған жол апатынан 9 жолаушы зардап шеккен жөнінде хабарды жалғастырайық. Бәрі қалалық нөмірі 7-ші ауруханаға жеткізілген, бір адам жансақтау бөлімінде жатыр. Бүгін ауыр техника аялдамада тоқтап тұрған автобусқа соғылды. Қоғамдық көлік сол екпінмен жеке тұрғын үйдің қоршауын бұзып өткен. Қазір тиісті орындар оқиғаның мән-жайын анықтап жатыр. Қажетті медициналық қарап тексерулерден кейін екі пациент политравма бөлімшесіне жатқызылды. Соның ішінде реанимация залына жеткізілген пациенттер бар. Екі пациенттің жағдайы тұрақты ауыр. Қалған пациенттер қажетті медициналық қарап тексерулерден кейін тұрақты мекен жайлары бойынша амбулаториялық емдеуге жіберілді. Қостанайда көп қабатты үй тұрғындары аулаларды абаттандыруға ден қойып жатыр. Тазалық шараларына белсене қатысып жүрген олар енді Таза Қазақстан акциясы аясында өздері тұратын үйлердің аумағын көркейтуге кірісті.
қоршауларды бойап, түрлі түсті күлі өсіруде. Шалпы облыс орталығында үлгілі үйлер аз емес, солардың бірі Гагарин көшесіндегі 14-ші үй. Мұндағы ауланың тазалығы мен күтімі жұрттың таңданысын тудырмай қоймайды. Мүлік иелері бірлестігінің жетекшісі Наталья Медведеваның айтуынша, бұл осындағы тұрғындардың ортақ жетістігі. Бұған дейін бәрі бірігіп ғимараттың жертөлесі мен шатырын ретке келтірсе, енді өз қолдарымен жасаған шағын мүсіндерін қойып жатыр. Следим за территорией двора. Ауланың тазалығын үнемі бақылап отырамыз. Қажет болса жөндеу жүргіземіз, бояймыз. Барлығын өзіміз істеп жүрміз. Ешкімге барып көмек сұраған емеспіз. Үйге де өзіміз күтім жасаймыз. Биыл әлем бойынша 789 миллион тонна бидай жиналуы мүмкін. Бұл Біріккен ұлттар ұйымының мамандарының болжамы. Бұл істе Қытай, Үндістан және ақшқа үміт зор. Ал Ресейде керісінше өнім жылдағыдан аз болуы мүмкін деген қауіп бар. Оған ауа райының қолайсыздығы себеп дейді мамандар. Толығырақ Шартара байдарында. Биыл Ресейде астық жоспардан аз жиналуы мүмкін. Көктемде көрсеткіш 94 миллион тоннаға жетеді деп топшыланған еді, бірақ Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлік және ауыл шаруашылығы ұйымы болжамды өзгертті. Пайымдауынша биыл көрші ел астықты 10 миллион тоннаға аз бастыруы мүмкін. Оған көктемгі алапат су тасқыны себеп. Ол аздай мамырда күтпеген жерден күн суытып, үсік шалып, біраз өнім бүлінген. Ростов облысының шаруалары болса, биыл қуаңшылықтан егіс шығымы әдеттегіден 40%-ға аз болады деп ескертіп отыр. Ал Вьетнамда қуаңшылықтан кофе өсіретіндер жапа шегуде. Оңтүстік Шығыс Азиядағы бұл мемлекет әлемде робуста сұрпының ең ірі өндірушісі саналады. Биыл мұнда күннің ыстығынан өнім әдеттегіден 20%-ға кем жиналды. Оның үстіне Йемендегі хуситтердің Қызыл теңіздегі кемелерге шабуылдарынан тауар тасымалдау қиындаған. Ал жеткізушілердің көбі робуста сұрпын осы су жолы арқылы тасымалдайды. Енді олар басқа бағдар таңдауға мәжбүр. Салдарынан шығын артып, бағасы қымбаттады. Кейінгі бір жылда бұл кофенің құны 44%-ға өсті. Робуста тапшылығынан арабика сұрпының бағамы да шарықтап шыға келді. Осы кофенің ең ірі экспорттаушыларының бірі Бразилияда мақта өндірісі ұлғайды. Содан оның әлемдік бағасы арзандады. Латын Америкасындағы бұл мемлекет мақтаның ірі өндірушілерінің бестігіне кіреді. Тіпті бразилиялықтар жақында өнім көлемі бойынша америкалықтарды басып озды. Өйткені жүгерінің арзандауынан жергілікті фермерлер ақ алтын өсіруге ден қоя бастаған. Кейінгі маусымда Бразилия 12,5 миллион тонна мақта экспорттады. Нәтижесінде осы аптада оның әлемдік бағасы едәуір арзандады. Ал елімізде ауыл аманаты бағдарламасы аясында 400-ден аса ауыл шаруашылығы кооперативі құрылған. 319 кооператив 6,7 миллиард теңге көлемінде қаржы алды. Қазір елде кәсіпке бет бұрғандар көп. Мысалы, былтыр Атырау облысында жалпы сомасы 1 миллиард 504 миллион теңге болатын 192 несие берілген. Ал Қызылорда облысында 406 жобаға қаржылық қолдау көрсетілді. Қызылорда қаласына қарасты Ақсуат ауылдық округінің тұрғыны Қайратбек Әбдіраман ауыл аманаты бағдарламасының игілігін көріп отырған кәсіпкер. 2,5%-бен 5 миллион теңге несие алып, тігін цехын ашқан. Мақтадан ерілген жіпті Өзбекстаннан тасып, күніне 400 шұлық шығарады. Таза мақта өнімінен 88% мақта өнімінен тоқылады шұлықтарымыз. Халыққа қолжетімді бағамен 150 теңге, 200 теңге, 250 теңге үш бағада ұсынып отырмыз. Штрих коды бәрі бар. Алдағы жоспарымыз бұны үлкейтсек деп едік. Бұл екі станокпен тұрып қалуға болмайды ғой. Бұны қосымша үлкейткіміз келеді. 20-ға дейін апарсақ, бұл қаланы обеспечетуге болады шындап келген кезде. Ауыл аманаты бағдарламасы аясында Қызылорда облысында 406 жоба мақұлданып, 700-ден астам жаңа жұмыс орны ашылған. Ал Атырау облысында былтыр 192 жобаға 1 миллиард 504 миллион теңге қаржылық қолдау көрсетілген. 138 жеңілдетілген несие мал шаруашылығына, 2 өсімдік шаруашылығына, сондай-ақ шағын кәсіпті дамытуға 52 несие берілген. Жоба аясында жеке кәсіпкерлер мен шаруа қожалықтар өз бизнесін ашуға қаражат алған. Мал шаруашылығында 7 жылға дейін 2,5% несие 2 жыл үлгітіне периодпен алған. Басқа бизнес салдарына 5 жылға дейін 1 жыл үлгітіне периодпен ақша алынған болады.
Қазіргі таңда осы 23-ші жылдың қорытындысымен шамамен 200-дей жаңа жұмыс орны ашылуы жоспарлап жатырмыз. Ауыл аманат бағдарламасы аясында кәсіп бастағандардың дені Құрманғазы, Индер және Қызылқоға аудандарында, ал биыл облыста 761 миллион теңгеге 80 жобаны қаржыландыру жоспарланып отыр. Сондай-ақ өңірде 3 ауыл шаруашылығы кооперативі тіркеуден өткен, алдағы уақытта жобаға қатысып жұмысын бастайды. Асланбек Шығыр, Қамбар Бекенов, Жандос Рахметуллин, 24 кезет, Атырау. Ауыл аманаты бағдарламасы аясында 14 мыңнан астам шағын несие берілген. Бөлінген қаражаттың жалпы сомасы 91 миллиард теңгеге жуықтайды. 80% мал шаруашылығына бағытталған. Соның ішінде 400-ден астам ауыл шаруашылығы кооперативі құрылды. Бағдарлама негізінде 16 мың жұмыс орны ашылған, ал салық түсімдері 1,3 миллиард теңгеге жетті. Биыл бағдарламаны жалғастыруға 80 миллиард теңге қарастырылған. Ауыл шаруашылығы саласында қазір қысқа мал азығын дайындау жұмыстар жүріп жатыр. Агроқұрылымдар пішеннен 45%, ал сүрлеммен 72%-ға қамтамасыз етілген. Биыл 25 миллион тонна шөп, 1,5 миллион тонна пішен, 4,5 миллион тонна сабан, 5,5 миллион тонна құнарлы жем және 2 миллион тонна сүрлем дайындау жоспарланып отыр. Биыл Атырау облысында қысқы мал азығын дайындау жұмыстары кеш басталды, себебі тасқын су шаруаларды әбігерге салған. Қазір қажетті 552 мың тонна ірі сабақта мал азығының 90 мыңы ғана дайын тұр. Дегенмен науқан қазан айына дейін жалғасады. Бұдан бөлек өңірге керекті 44 мың тоннадан астам құрама жем көрші өңірлерден әкелінеді, дейді облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының ресми өкілі. Атырау облысы бойынша 2024-2025 жылдарға арналған қажетті ірі сабақты мал азығының көлемі 605 мың тоннаны құрап отыр. 2023 жылы өткен жылдан қалған ірі сабақты мал азығының көлемі 52 мың тонна, ал биыл соған 550 мың тонна ірі сабақты мал азығы жоспарлануда, дайындалуы. Сондай-ақ қазіргі таңда осы өңірге қосымша мал азығы көршілес Батыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарынан келеді. Құрметті көрермен, жаңағын айтып өттік, 91 миллиардқа жуықтайды ауыл аманатындағы бөлінген қаражат ауыл аманаты бағдарламасы бойынша. Енді жалпы ауыл аманаты бұл қандай бағдарлама, қай кезеңнен бері іске асырылып жатқанын бірі білсе, бірі білмес. Енді нарық жалпы қандай қаржы институттары арқылы қаржыландырылады, осы тақырыптың төңірегінде әңгіме өріп өтпекпіз. Студия қонағын таныстырып өтейін. Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінің ресми өкілі Олжас Тілебалдин. Олжасымызға қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Рахмет, уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге. Енді бірден осы біз білеміз, мынау 19 жылдан бері ауыл аманаты бағдарламасы іске асырылды. Басында Ақтөбе облысында іске асырыла бастады, иә, кооперативтер құрыла бастады деген сияқты. Иә, жалпы айтып өтейін, 2019 жылы негізгі осы бағдарламаның негізі ауыл аманаты қайдан шықты? Ол 2019 жылы Жамбыл облысында пилоттық жоба ретінде басталған болатын. Ол 2019-2021 жылдары іске асырылды. Соның нәтижесінде үкімет оған жаңағы бардық, көрді, нәтиже шығарып, жалпы қорытындыға келдік. Бұл жобаны жалпы ел көлемінде одан әрі масштабтау туралы шешім қабылданды. Одан кейін мемлекет басшысы осы ауыл аманаты жобасын іске асыру масштабтау туралы тапсырмасы болды. Содан бері 2023 жылы былтыр 100 миллиард теңге бөлінді. Биыл бұл жоба жалғастыруға 80 миллиард теңге қаржы қарастырылып жатыр. Одан бөлек 2022 жылы қосымша Ақтөбе облысына және Жамбыл облысына қосымша қаражат бөлінген болатын осы ауыл аманаты бағдарламасында. Ауыл аманаты жалпы 2,5% несиемен мынау ауыл шаруашылығы кооперативтерін және мынау жеке қосалқы шаруашылық деп атамыз, және де басқа да мынау жұмыссыз жүрген жандарға, одан кейін мынау жеке кәсіпкерлерге жұмысын енді бастайын деп атқан, және де одан кәсібін одан әрі кеңейтуге бағытталған жұмыстар, және де мынау жеке қосалқы шаруашылықта өз өнімдерін өндіріп отырған ауыл шаруашылығы ауыл халқына бағытталған жоба болып табылады. Ауыл халқына
негізінен дәл қазір жаңа сіздер айтып өткенде 80% ол мал шаруашылығы бағытына 4% егін шаруашылығына және 11% басқа да бағыттарға бағытталған болатын. Бұл жалпы жұмыстар жалпы дәл қазір 91 миллиард теңге игерілді. Оның шеңберінде 15-те 7 мың жұмыс орны құрылды. Және де биыл қосымша қаражат бөлінетін болады. Оның шеңберінде 18 мыңға жуық жұмыс орны құрылады деп жоспарланып отыр. Түсінікті. Ал жаңа айтып өттіңіз ғой, 4% иә? Ал егін шаруашылығына ғана. Ал 80% бұл мал шаруашылығы қаржыландыруға кетеді. Неге бұндай алшақтық? Негізі ол мынау өңірлерде өтініш берушілердің негізгі көлемі осы мал шаруашылығына бағытталған өтінімдер болды. Яғни олардың бизнес жоспарлары, тағы да болашақ одан әрі істерін дөңгелетуге арналған. Бұл жерде бір мәселені айтып өтсек, яғни кез келген ауылдағы жеке қосалқы шаруашылық үйде, ол үйде қора бар. Бірақ жер учаскесі болмауы мүмкін. Сол себепті де көп өтінімдер осы бағытта, яғни қорасына мал ұстап, сүтті бағыттағы сиырлар ұстап, немесе жылқыны бордақылап сатып, тағы да басқа мәселелер бойынша кез келген жаңағы ауылда, білеміз ғой, өзіміз ауылдың баласы, яғни өзінің қорасында малмен айналысқан жөн көреді деп ойлаймын. Сол себепті осы бағытта көп өтімдер болды. Ал биылдан бастап енді басқа да бағыттарды дамыту мәселесіне аса көңіл бөліп отырмыз. Яғни мал шаруашылығы бағытына белгілі бір лимит қолданып, және басқа да бағыттарға тең дәрежедегі лимиттер бойынша басқа да бағыттарға негізгі қаржыны бағыттау жоспарланып отыр. Енді жалпы біз білеміз, кооператив бұған дейін еліміздің аумағында болды. Бұл кооперативтің сол кооперативтен айырмашылығы бар ма? Жалпы мынау 2015 жылы мынау ауыл шаруашылық кооперативтер туралы заң қабылданды. Яғни ол заңның шеңберінде мынау кооперативтердің қазіргі мынау бүкіл халықаралық кооперативтер альянсы деп атаймыз, соның өзінің бір принциптері бар. Яғни ол жерде жаңағы ерікті түрде қосылу, мынау коммерциялық емес түрден коммерциялық түрге ауыстыру, және де өзінің жаңағы дауыс беру арқылы шешу, тең дәрежеде тең құқылы болу деген сияқты барлық осы принциптерді қамтып отыр 2015 жылы ауыл шаруашылығы туралы заң қабылданды, кооперативтер туралы заң қабылданды. Осы заң шеңберінде жалпы былай айтап өтсек, кооперативтер көп мүмкіндік алды өзіне. Яғни жаңа айтып отырмыз ғой, оның алдында коммерциялық емес те кооперативтер болды, енді солардың бәрі коммерциялыққа ауыстырылды. Былай жалпы 2000 аналитика бойынша, анализ бойынша қазір былай қарап отырсақ, кооперативтер былтырғы жылы еліміз бойынша өте кең көлемде құрылып жатыр. 2022 жылдың қорытындысы бойынша 3248 кооператив болса, былтырғы жылдың қорытындысы бойынша ол 3911-ге жетті. Яғни бір жылда 600-ден астам кооператив құрылды, оның 400-ден астам тек ауыл аманаты бағдарламасы шеңберінде құрылған. Яғни мынау жаймен болса да, бірақ адамдардың, мынау шаруалардың жалпы мынау кооперативтік идеяға, кооперативтік мынау жиналымға, кооператив мынау ірілендіруге деген көзқарасы өзгеріп келе жатыр. Ол яғни жүргізіліп жатқан жұмыстар нәтижесінде, яғни жеткілікті деңгейдегі мемлекеттік қолдаудың болуында, тағы да басқа қосымша приоритеттік бағдарламалар бар. Солар бойынша қазір кооперативтерді ірілендіру жұмыстары, құру жұмыстары жүргізіліп жатыр. 2022 салыстырмалы түрде айтатын болсам, 2019 жылы еліміз бойынша 2840 кооператив, олар 23,2 миллиард теңгенің өнімін өндірген екен де, ал былтырғы жылдың қорытындысы бойынша 3911 кооператив 67,8 миллиард теңгенің өнімін өндірді. Яғни 3 есеге көп. Бұл дегеніміз мынау кооперативтерді одан әрі дамытуға деген көзқарасын оң қалыптасып келеатқанын көрсетеді. Жаңа айтып өттіңіз иә, Жамбыл облысында пилоттық жоба ретінде басында кооперативтер құрыла бастады деп. Енді ол пилоттық жоба сәтті болғанын
неден байқай аламыз? Демек, өнім артты ма Жамбыл облысындағы ауыл шаруашылығы? Жамбыл облысында 11 ауылдық округте пилоттық жоба ретінде ең алғашы 7,12 миллиард теңге бөлінді. Яғни 11 ауылдық округте 11 ауыл шаруашылығы кооперативі құрылды. Және де құрылған кооперативтердің құрамына жаңағы кредит алған кісілер соның құрамына кірді. Сөйтті де олар орталықтандырылған түрде мемлекеттік қолдау ала алды. Мемлекеттік қолдаудан жаңағы ауыл шаруашылығы техникасын алды кооперативтер. Одан бөлек жер мынау уақытша жер пайдалану құқығымен жерлер алды. Содан бастап ауылдағы мынау сүт өндіру цехтары ашыла бастады. Сондай оң нәтижелерді көре отырып, осы 1-2 жылдың көлемінде 2019-2021 жылдары осындай оң нәтижелерге қол жеткізілді. Ауыл шаруашылығы жаңағы 11 ауылдық округте мал басы саны көбейді, өндірілетін өнім көбейді, жаңағы өсімдік шаруашылығындағы болсын, мал шаруашылығында болсын, өндірілетін өнімдер көбейді. Және де мынау АСП дейміз ғой, мынау әлеуметтік көмек алатын отбасыларға мүмкіндік берілді. Яғни олар кредит алды, ол бұған дейін жұмыссыз болатын, оған дейін табысы төмен болатын, олар кредит алды да өзінің жаңағы несінен, үйінің жанынан өзіне кәсіп ашып атыр. Біреу кондитерлік дүкен, кондитерлік цех ашты, біреу кішігірім мал басымен айналысып атыр, біреу сүт өндірумен айналысып атыр. Солай бастамасы берілді, ал одан әрі даму жолын, одан әрі жаңағы бірдейлендіре отырып, ол өндірген өнімді одан әрі өткізу керек қой. Ол өткізу бұл жерде кооперативтердің мойындарына ілінді, яғни кооперативтерге жеткілікті түрде қолдау берілді, жаңа сүт танкерлерін сатып алуға мүмкіндік берді, ауыл шаруашылық техникасын, минералды тыңайтқыштар, тағы да басқа түрлі қолдау шаралары көрсетілді де, олар оң нәтиже көрсетті. Жұмыс жүрген жандар жұмысқа іліне бастады. Мынау АСП алатын отбасылардың саны төмендеді. Солай жақсы нәтиже көрсеткеннен кейін бұл жобаны одан әрі масштабтау туралы шешім қабылданды. Түсінікті. Енді мынау 400-ден астам ауыл шаруашылығы кооперативтері құрылды деп айтып жатырмыз, иә? Ол қандай өңірлерде құрылды және де неге сол өңірлерде құрылды дейтін сұрақ. Ол ауыл шаруашылығы кооперативтері барлық өңірлерде қазір құрылып жатыр осы бағдарлама аясында. Бірақ негізгі кооперативтер мынау Қарағанды облысында, Түркістан облысында, Жамбыл облысында, Абай және де Батыс Қазақстан облысында өте қарқынды түрде құрылды. Себебі ол мынау әр өңірдің өзінің жаңағы біз мынау кредитті берген кезде мынау сенім білдірілген өкіл арқылы кредиттеледі. Сол кезде әр өңірде өзінің жаңағы басты бағыттары бар, өңірдің ерекшелігі бар. Мысалға Түркістан облысында жеке қосалқы шаруашылық саны өте көп. Мынау солтүстік қазақстан облысымен салыстырғанда, немесе Қостанай облысымен салыстырғанда, әр Түркістан облысының климаты ыңғайлы. Жеке қосалқы шаруашылыққа үйіргелік жерді тиімді пайдалану бойынша Түркістан облысының климаты қолайлы. Сол сияқты түрлі көрсеткіштерге байланысты кейбір өңірлерде кооперативтер көптеп құрылды. Ал кейбір өңірлерде белгілі бір мөлшерде құрылып жатыр, ол барлық өңірде құрылды. Бірақ жаңағы жоғарыда айтып өткен өңірлерде көптеп құрылды. Яғни олар ол жерде кооперативтер мынау ауыл шаруашылығы тауарын өндірген өнімді негізі одан әрі өткізу қызметімен айналысатын болады. Оларға жеткілікті тұқыммен жеткізумен, тыңайтқыш жеткізумен ортада жаңағы кооперативтің рөлі ол сол өңірдегі жалпы потенциал дейміз ғой, потенциалды тиімді пайдалану арқылы сол өңірдің табысын, сол өңірді одан әрі ауыл шаруашылығын дамыту миссиясымен құрылып жүрді. Түсінікті. Ал кооперативтерді құру бойынша кенжелеп тұрған қай өңір бізде, қай облыс? Енді біз жақсы білеміз, жаңа сіз жақсы қарқында құрып келе жатыр кооперативтерді деген облыстардың бір сыпырасын атап өткенде, оның ішінде Абай облысы да болды. Біз білеміз, иә, Ұлытау облысы, Абай облысы мынау кейіннен қосылған облыстардың қатарына жатады. Ал жаңа кенжелеп тұрған облыстар қайсысы? Нақты кенжелеп тұрған облыс деп, мынау облыс деп көрсетуге болмайды, себебі барлық өңірлерде құрылып жатыр. Тағы да айтайын, ол мынау облыста өте
төмен көрсеткіште құрылып жатыр деп айта алмаймын, себебі әр өңірдің өзінің ерекшелігі бар. Өңірдің ерекшелігіне байланысты құрылып жатыр, және де жергілікті атқарушы органдардың жүргізіп отырған саясатына байланысты ол өңірлерде белгілі бір мөлшерде құрылып жатыр. Ол ауыл шаруашылық кооперативі, яғни осы ауыл аманаты бағдарламасында құрылғанын айтып отырмын. Ал бірақ жалпы 3911 жаңа ауыл шаруашылық кооперативі деді ғой 2023 жылдың қорытындысымен. Ол барлық өңірлерде бар. Бірақ негізгі құрылатын өңір ол Түркістан, жаңағыдай жеке қосалқы шаруашылығы дамыған, Алматы облысы бар, Түркістан облысы бар, Жамбыл облысы бар, Қызылордада жақсы құрылып жатыр, Батыс Қазақстан, Қарағанды, жалпы барлық өңірде бар, бірақ кейбір өңірдің ерекшелігіне байланысты оларда көп құрылып жатыр. Түсінікті. Енді осы тұрғыда мен тікелей байланысқа қосылып тұрған Ұлытау облысы ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының бөлім басшысы Мұқағали Рамазан мырзаны тікелей байланысқа қосқым келіп тұр. Қайырлы кеш, естіліп тұр ма? Қайырлы кеш, естіліп тұр. Мұқағали мырза, енді сіздің өңірде Ұлытау облысында қанша кооператив құрылды? Қазіргі таңда 3 кооператив құрылды, және де 80 миллион теңгеге қаржыландырылды. Енді бұл бойынша қазір жұмыстар атқарылды. Енді біз жаңадан құрылған облыс болғандықтан, қазір біздің ерекшелік бұл көбінесе мал шаруашылығына бағытталмады. Бізде дәстүрлі мал шаруашылығы, оның ішінде жылқы шаруашылығы. Енді қазіргі таңда осы кооператив құру жұмыстары қарқынды жүзеге асырылды. Түсіндірме жұмыстарын жүріп жатыр. Шаруа қожалық иелерімен, барлығымен осындай жұмыстар атқарылды. Ауыл аманаты бойынша қысқаша тоқтала кетейін. Ұлытау өңірінде қандай жұмыстар атқарылып жатқанын. Жақсы. Рұқсат етсеңіздер. 2023 жылы облысқа республикалық бюджеттен 3 миллиард 370 миллион теңге қаражат берілген болатын, бөлінді. Енді қазіргі жағдай бойынша 4 миллиард 570 миллионға 554 өтінім келіп түсті. Оның ішінде 3 миллиард 286 миллион теңгеге 423 өтінім төленді. Енді қазіргі таңда 98% бұл қаражаттың мал шаруашылығына бағытталып отыр. Мұқағали мырза, есеп берудің қажеті жоқ. Нақты атқарылып жатқан жұмыстар жайында айтып беріңізші. Жаңа кооперативтер үшеу құрылды дедіңіз, иә? Қазір жұмыстар атқарып жатырмыз дедіңіздер. Қандай жұмыстар атқарып жатсыздар? Енді бағдарлама аясында қазір 274 адам жеке кәсіпкер болып тіркелді. Жұмыссыздар саны 984-тен 925-ке азайды. Жаңағы айтып отыр ғой, әлеуметтік көмек алушылар саны 268-ден 240-қа азайды. Және орташа ауылда орташа жалақы көлемі 105 мыңнан 130 мың теңгеге дейін өсті. Енді жұмыс орындары 270 жұмыс орны құрылды. Енді біз жақсы білеміз, да, ауылдағы ағайын жаңа Олжас мырза да айтып отыр ғой, қорасы бар, бірақ мал жаятын жері жоқ. Бірақ оның өнімін сатуға келген кезде біршама кедергілер бар. Осыны шешуде жұмыстар атқарылып жатыр ма? Үш кооператив білдей бір қаншама аумақты алып жатқан Ұлытау облысына әзірге аздық етеді деп ойлаймын. Қалай көмектесіп жатсыздар шаруаларға? Жалпы сол жағы ауыл шаруашылығы өнімін одан ары үлестіруге, сатуға? Біз бұны қолға алдық. Бізде Қазақстандағы алпауыт корпорацияларының бірі Қазақмыс корпорациясы бар. Қазақмыс корпорациясына осы өнімдерді, жаңа шығарылған өнделген өнімдерді осы корпорацияда өткізу қазіргі таңда біздің облыстың әкімдігімен және корпорацияның Қазақмыс корпорациясының басшылығымен қазір сол бойынша келіссөздер жүргізілуде. Бұл жерде ең бастысы жаңа қой еті, сиыр еті, сүт өнімдерін осы Қазақмыс корпорациясына өткізу жағынан қазір жұмыстар атқарылып жатырмыз. Қазір солармен басшыларымен келіссөздер жүргізілуде. Ал кооператив, жаңағы үш кооператив нақты қандай жұмыс атқарып жатыр? Енді кооперативтер қазір жемшөп өндірісіне көңіл бөлінуде. Кооперативтер осы бағытта қарай жұмыс атқарамыз деп жоспарлауда кооперативтермен.
Ал Ұлытау облысына жалпы жа айтып отсыз, белгілі бір компанияға өткізу бойынша меморандумға келісімдерге қазір жүргіздіп жатыр деп. Ал импорт пен жағы өнімнің экспортының арасында алшақтық бар ма? Сүт өніміне келетін болсақ мысалға? Жоқ, алшақты жоқ. Барлығы өзіміздің өнім, сүт өнімдері тек Қарағандыдан жеткізіліп, ол қолдың сүті емес, өзіміздің сүттер өзімізде. Студияға оралайықшы, Олжас мырза, негізі бұндай мәселе бар. Импорттың қазір ауыл шаруашылық өнімінің импортының бізде әзірге шамадан көп тіс болуы, иә? Сол нақты сүттің өзін айтатын болса, осы тұрғыда кооперативтердің алдыға шығатын кезі ғой, иә? Ауылдағы енді студияда біз талқылаған кезде, маманнан сұраған кезде ол кісі айтады, оған көп түрлі факторлар әсер етеді дейді. Мысалға, жеке дара 1-2 сиыр ұстап отырған ауылдағы ағайынның ол сиырды қалай сауды, барлық гигиеналық талаптарға сай келе ме? Соның барлығын қадағалайтын ешкім болмағандықтан жағы бізде импорт көп болып тұр деп. Егер кооперативтер құрылса, неге сол кооператив соның барлығын қадағалап, сол әрбір үйден сүтті жинап, оның талаптарға сай болуын қадағалап, біз жағы импорттың санын азайтпаймыз? Жалпы бұл кейбір сөздеріңізбен келіспеймін. Негізі сүт өнімдері бойынша бізде тәуелділік жоқ. Бізде сүт өнімдерімен толық қамтамасыз етіміз, бірақ біз сол сүт өнімдерінің ішінде мынау переработанный продукция дейміз ғой, қайта өңделген ірімшік жаңағы сүзбеге байланысты біз кішкене импортқа тәуелдіміз. Сол бойынша ол үлкен ірі жобалар бойынша да жұмыс жүргізіліп жатыр, бірақ ауыл шаруашылығы кооперативтерінің бұл жердегі негізгі миссиясы мынау ауылдағы әр жеке қосалқы шаруашылықта өндірген сүттің сапасына сапасын жоғарылата отырып, оны сүт өңдеуге өткізу, сүт өңдеу заводтарына, болмаса цехтарына өткізу. Бұл жерде жаңа айтып отырмыз ғой, мынау ауыл шаруашылығы кооперативіне 8000 МРП-ға дейін, айлық есептік көрсеткіш дейін кредит беріледі. 8000 ол кредитті ала отырып, сүт кішігірім сүт өңдеу цехтарын ашқан кооперативтерінде мысалдары бар. Олар сол өңірдің, ауылдың жаңағы жеке қосалқы шаруашылықтары сүтті жинайды, сол жерде өндіреді. Яғни бұл жерде жаңағы қолмен сауылған сүттен қанша дегенмен ол нақты бір жоғарғы бір стандарттарға сәйкес келмейді. Соның шеңберінде мынау осы жұмыстарды атқару шеңберінде мынау кооперативтерге осы жаңағы сүт өңдеу танкерлерін алуға, және де басқа осы стандарттар жоғарылауға, құрылғылар алуға, тағы да басқа сақтайтын кішігірім цехтар ашуға, мынау инвестициялық субсидиялау қағидалар шеңберінде жоғарылатылған мөлшерде инвестициялық субсидиялар қарастырылған. Ол 50%-ға дейін жетеді жергілікті жаңа атқарушы органдардың есебінен. Бұл жерде айтатын болсақ, біз кооперацияны дамытпай, жалпы кооперацияны дамытпай, ауыл шаруашылығының көп мәселесін шеше алмаймыз. Себебі мынау шетелдегі басқа елдердегі мысалдарды қарап өтсек, кейбір елдерде 90-100%-ға дейін мынау бүкіл ауыл шаруашылығы өнімдері айналымы сол кооперация арқылы жүреді, да, кооперативтер арқылы жүреді. Оған бүкіл жаңағы бір қана мысалы тауар өндіруші, өткізуші кооперацияға мүше болады, сервисник кооперацияға мүше болады, өндірістік кооперацияға мүше болады. Яғни ол кооперация бүкіл ауыл шаруашылық тауар өндірушілердің негізгі проблемалары, рынок болсын, басқа болсын, өткізу болсын, тағы да сапасын арттыру бойынша бүкіл олар өздеріне сондай міндеттемелер алады да, оны одан әрі жүргізіледі. Сол себепті біз кооперацияға аса көңіл бөліп отырмыз. Яғни осы ауыл аманат шеңберінде, яғни 8000 айлық есептік көрсеткішке дейін кредит қарастырылды. Бұдан бөлек бүкіл ол мынау қағидаларға сәйкес бүкіл мемлекеттік қолдау шараларын ала алады, және де 20 теңге әр литріне сүттің 20 теңге жаңа өткізсе, сүт өңдеуші зауытқа апарып 20 теңге оған мемлекеттен қайтарымды 20 теңге субсидия беріледі. Сол сияқты бізде кооперацияға қазіргі таңда көп мүмкіндіктер берілген. Біздегі кооперацияның дамымау енді қарқынды, енді қатты дамымау деп айтсақ та болады ғой. Енді былай жылдан жылға алғаға ілгерілеп келе жатқанымен, жалпы масштабты түрде алатын болсақ, бізде кооперативтің мүшелері 40 мыңға жуық.
ал 40 мыңға жоқ дегеніміз, ол жалпы 300 мыңнан астам ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері бар десек, 40 мыңға жоқ, ол 15-20% құрайды да жалпы тауар өндірушілерін. Сол себепті мынау түсіндіру жұмыстары бойынша да, мынау олардың өткізілетін өнімдері бойынша да, мынау министрлікпен тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Оның үстіне мынау әр өңір өзінің негізгі ауылдағы ағайынның өнімін тиімді өткізу үшін әр өңірде кооперация, әр ауылдық округте кооперативтер құруға негізі мүдделі болуы тиіс. Жалпы мынау орталық жалпы саясатты мынау ауыл шаруашылығы министрлігі жүргізгенмен жергілікті жерде іске асыратын ол әкімдіктер болып табылғандықтан. Түсінікті, енді жағы сіз айтып отырсыз ғой, біреумен келісемін, біреумен келіспеймін, жалпы сүт өнімдерімен қазір жақсы түрде жақсы айналысып жатыр, бірақ ішінде сүзбе ірімшікке қатысты айттыңыз, yeah. кенжелеп тұр деп. Дей тұрғанмен осы бағдарламаға дайындық кезінде осы алыс емес Ақмола облысында орналасқан жас кәсіпкерлерден сұраған кезде бізде көбіне өтпейтіні сол сүзбе ірімшіктер деп айтқан болатын. Сүт өтеді, жұмыртқа өнімдері өтіп тұр, тек қана сол сүзбемен ірімшіктер көптеп өтпейді, қалып қояды, ол тез бұзылып кетеді деген бұл мәселе бар дегенді білдіреді. Демек бір ғана мысал осы іргелес тұрған ауылдағы жағдай бұл, ал біз енді бүкіл Қазақстанды алып қарайтын болсақ, ондай мәселе шаш-етектен деп айтуға болады. Демек қазіргі таңда кооперацияның жұмысын одан әрі жандандыру керек. Одан кейін өзіңіз жақсы айтып кеттіңіз, мына министрліктің тарапынан түсіндірме жұмыстары жүргізілу керек. Менің енді түсінгенім бойынша осы сауал жүргізген кезде бірі біледі, бірі білмейді әлі. Кооперация арқылы өнімін ары қарай сатуға болатынын, оны өңдеуге болатынын. Сол себепті осы түсіндірме жұмыстарын одан әрі жүргізсеңіздер деген тілек бізден. Олжас мырза, сізге көп-көп рахмет бүгін студиямызға келіп, осы ауыл аманаты бағдарламасының аясында жалпы мынау кооперациялардың атқарып жатқан жұмыстары жөнінде біршама түсіндірме жұмыстарын жүргізгеніңізге, айтып бергеніңізге. Құрметті көрермен, тағы бір мәрте таныстырып өтейін. Студияда қонақта болған Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінің ресми өкілі Олжас Тілебалдин болды. Ал тікелей байланыста қосылымда болған Ұлытау облысы ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының бөлім басшысы Мұқағали Рамазан болды. Ал енді жаңалықтардың барысында Алматыда барахолкада өрт болған жөнінде айтқан едік. Енді өрт оқиғасына қайта оралсақ, оқиға орнына біздің түсіру тобымызда аттанды. Қазір тілшіміз Қарлығаш Қайыпбекова телефон арқылы байланысқа шықпақ. Қарлығаш, қайырлы кеш, естіліп тұр ма? Иә, естіліп тұр, Қайрат. Жағдайды баяндап берсеңіз. Иә. Алматыда базардан да шыққан өрт оқшауланды. Жаңа өздеріңіз айтып өткендей, бүгін түстен кейін сағат 4 шамасында барахолка атанып кеткен базардан өрт шыққан. Ондағы шам сататын екі қабатты ғимарат тұтастай отқа ораныпты. Енді қазір біз жолдамыз, қаладағы кептелістің кесірінен оқиға орнына жете алмадық. Бірақ өрт сөндірушілер хабар түсісімен 6 минуттың шамасында өрт болған жерге барған екен. Осы Алматы қалалық төтенше жағдайлары департаментінің бастығы Нұрлан Атығаев та сол жерде жүр. Ол кісінің хабарлауынша 20-дан астам техника, 100-ден астам өрт сөндіруші осы өртті өшіруге, сөндіруге жұмылдырылып жатыр. Оған қоса төтенше жағдай министрлігінің тікұшағы әуе қызметі де іске қосылыпты. Біз міне өзіміз қазір көріп тұрмыз, тікұшақ өрт болған жерге бірнеше рет барып ұшып барып қайтып жатыр, яғни үстінен су құйып жатыр. Енді бұл өздеріңіз білесіздер, барахолкадағы бұл алғашқы өрт емес, бұған дейін де сол жерде бірнеше базар бар, сол жерден бірнеше ретті осы өрт болған. Оны қазір өрттің неден болғанын, шығу себебін, қанша шығын келгені әзірге белгісіз, оны мамандар одан кейін айта жатар. Мен дегенде әзірге ақпарат осы болып тұр. Қазір біз не бір жолдан тоқтап осы хабарды жеткіздім сіздерге. Рахмет, Қарлығаш, сізге көп-көп ақпаратыңызға. Алдағы шығарылымдарда қанша шығын болған, қанша залал келген жөнінде өзіңізден ақпар күтеміз. Алматыдан әріптесім тікелей хабарласқан болатын. Құрметті көрермен, біз осымен тәмамдаймыз қорытынды жаңалықтарымызды. Басты ақпараттарынан алыстамаңыздар, аман сау болыңыздар, қайраттарыңызға жұмасын.